Assalamu alaikum. Күн шығыста күн нұрымен көріскен, ерте тұрып үйғабына кіріскен көрермен. Армысыздар, ақ пейілді, шат көңілді ағайын, сәрсенбінің ақ таңда Жетісу арнасы қосулы болсын. Күн жақсылыққа толы болсын. Эфирде таң жарығы ақпараттық сазды бағдарламасы және оның тізгінде әріптесім Әділ Құттыбаев. Және сұлда сымбатты қыздарыңыз әріптесім Гүзел Серікқызы. Ардақты ағайын, бүгін сіздерге дайындаған қызық өте көп, сүбелі сұхбат, танымдық ақпарат ұсынуға дайынбыз. Олай болса бүгінгі эфирде көретіндеріңіз. Бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз. Көксу ауданына қарасты Алғабас ауылында еске алу жиыны өтті. Гитара аспабының тарихы. Түрлі көкөністердің біз біле бермейтін пайдасы. Қояндардың күтімі. Қызықты дерек, танымдық сюжет, таңғы жаттығу сүбелі сұхбат алдағы уақытта. Алқымат көрермен бізде дәл қазір таңғы ақпарат айдары жаңа жаңалықтан құлақдар болыңыздар. Мемлекет басшысы Түркияның сыртқы істер министрлігін қабылдады. Елдеріміздің қарым-қатынасы кеңейтілген стратегиялық әріптестік деңгейіне көтерілді. Түркия еліміздің негізгі төрт сауда серіктестігінің біріне айналған болатын. Былтыр екі жақты тауар айналымы 54%-ға өсіп 6,3 миллиард долларға жетті. Осы көрсеткіш жақын арада 10 миллиардқа жеткізуге көзделуде. Екі ел арасында инвестициялық ынтымақтастық қарқынды дамып келе жатыр. Түркия Қазақстанның ең ірі 10 инвестицияларының бірі, қазір жалпы құны 2,8 миллиард доллардан асатын 36 жоба бойынша жұмыс жүргізіліп жатыр. Қырғызстанда энергияны тұтыну көлемі артты. Қырғызстан биыл қыста елімізден 1,5 миллиард киловатт сағат электр энергия сатып алатын болды. Соңғы жылдары көрші мемлекетте қуатты тұтыну көлемі едәуір артқан. Биыл тұрғындарды үнемдеуге шақырып отыр. Биыл Қырғызстанда электр энергиясы тапшылығы 3,2 миллиард киловатт сағатты құрамақ. Бұған электр тұтынудың артуымен оның аз өндірілуі әсер еткен. Көрші мемлекеттер мәселесі талқылап, Қырғызстан биыл қыста Қазақстаннан қосымша электр қуатын сатып алуға келісті. Алматыда жаңа медиа форум басталды. Алматыда мәдениет және ақпарат министрлігінің қолдауымен бірінші жаңа медиа форум жұмысын бастаған болатын. Форумға жиналған спикерлер цифрлық контент авторлар мен өндірушілер, мемлекеттік қызметкерлер мен инвесторлар заманауи сын-қатерлердің қоғамға тигізетін әсерін талқылады. Жетісу облысында омартушылар ауылы бар. Алакөл ауданына қарасты Лепсі ауылында тұратын 300-ден аса отбасының 100 шақтысы ара бағады. Арасында омартушылықты ғасырлар бойы кәсіп етіп, ұрпақ сабақтастығын сақтаған әулеттер де кездеседі. Жаз жаңбарсыз болғанына қарамастан олар мол өніп алдық деп отыр. Флюра Бүкееваның және жолдасының ата-бабалары ара шаруашылығымен айналысқан. Омартушылар әулетінде өскен балалар да осы кәсіппен шұғылданып жүр. Ақжолтай Қабар шахматтан Қазақстан қыздар құрамасы әлем чемпионатының күміс жүлдегері атанды. Финалда қазақстандық шахматшылар Грузия құрамасына жол берді. Ақтық кезеңнің алғашқы матчында Қазақстан 1,5, 2,5, екінші матчта 0,5, 3,5 есебімен жеңіліп қалды. Ұлттық құрама сатысында Бибісара Асаубаева, Ксения Балапаева, Әсел Меруерт, Алуа Әмина сияқты қыздар өнер көрсетті. Қола медальді Франция құрамасы иеленді. Олар үшін орын ойында ақыш шахматшыларынан айналысатын болады. Қымбатты көрермен, бүгін бізге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Елімізде, Қазақстанда жақсы жаңалықтар көп болсын. Қымбатты көрермен, әдеттегідей қонақжай студиямызға келіп жайғасқан меймандарымыз бар, таныс болыңыздар. Бүгін бізде қонақта драматеатрдан қонақтар келіп отыр, яғни еліміздегі осы қаламыздағы Бекінрімов атындағы театрда қоюшы режиссер Данияр Базарқұлов және сондай ақ мұғалім рөлінде осы жақында ойнатылатын қойылымның мұғалім рөліндегі орындаушы Шырын Мұқанова және завуч рөлінде Роза Қапашева және Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері театрдың көркемдік жетекшісі Рахман Омар келіп отыр. Қайырлы таң, қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай? Әрине, таңғы көңіл күйіміз өте тамаша. Өйткені бізде бүгін маусымның ашылуы 48-ші. Бүкіл Бұқара халық, талдықорғандық, жетісулық жерлестеріміз асыға күтіп отыр біздің ашылғанымызды. Бір айдан астам уақыт демалдық. Енді мінекей жаңа маусымға, жаңа дүниеменен есік ашайық деп отырмыз. Оның аталуы мұғалім
Спектакльдин атабы мугалим. Ул өтте өзөктү такырып, жалпы осылы койлат деген аңгеме чыккан кезде көрөмөндүн дени көпчүлүгү өтө дурус такырып экен. Әсіресе мына мугалимдер ғой, қазіргі жалпы қай өңірде алсак та бала тәрбиесі, ата-ана мен мұғалімдердің арасындағы қарым-қатынас осының барлығы бір өте бүгінгі таңның бір глобалды өзекті проблемаларының біріне айналған. Соған жауап ретінде бұйыртса, бүгін ертең екі күн бізде премьера, келіңіздер Жетісулыға ағайындар. Тамаша. Енді бұл мұғалім қойылымы не себепті таңдалды? Бәлкім осы қыркүйек айының басталуына байланысты болды ма? Енді ол енді айға байланып тұрған дүние емес шығар. Басты тақырып жаңа айттық қой, мұғалім. Біздің кезіміздегі сабақ беру үлгісі мен қазіргі сабақ беру ол мүлдем екі бөлек дүние. Қазір балаларға еркіндік берілген, тым шектен шыққан еркіндікті де көріп отырсыздар ақпараттық жаңағы хабарламалардан. Балалардың тіпті мұғалімге бағынбағаны былай тұрсын, мұғалімге қарсы шығып қол көтерген деген ол енді бұрын соңды болмаған жайт қой. Сондықтан да осыған бір жауап ретінде қойылған дүние деп ойлаймын. Режиссер да Данияр Мырза қазір өзі түбегейлі айтып кетер. Арнайы біз Данияр Базарқұлов мырзаны Алматы шаһарынан шақырттық. Бұл трилогияға айналған дүние деп есептеуге де болады. Өйткені басында Ғабит Мүсірепов театрында қойылды, содан кейін Данияр Мырзаның өзі ашқан Жол театрында мына бұл үшінші рет қойылайын деп тұр. Бірақ бір ерекшелігі бұл қойылым үшеуі бір-біріне ұқсамайды. Енді Данияр Мырзаның өзінен сұраса, бұл қойылымда не нәрсе көрсетіледі? Оқиға желісі қалай болады? Енді бұл әлеуметтік драма болғандықтан қазіргі қоғамдағы проблемалардың барлығын түртіп өтуге тырыстық. Тек қана мұғалімнің проблемасы емес, бұл жерде жалпы қоғамда қандай проблемалар болып жатқаны туралы шертіп-шертіп өтеміз арасында, астарлап, жаймен халықтың бәріне түсінікті болады деп ойлаймын. Қазіргі таңда енді өздеріңіз білесіздер, жалпы бұл отцы и дети деген бітпейтін өзекті тақырыптардың бірі ғой. Сондықтан да бұл жерде мұғалімнен гөрі ата ана мен баланың байланысы көп ашылады. Себебі егер ата ана мен бала дұрыс болатын болса, мектептегі тәрбие де өз орнын дұрыс алады деп есептейміз да. Сол туралы біраз көрсетеміз. Қазіргі таңда жаңа айтты, Рахман Омар айтқандай, расымен көптеген проблемалар туындап кетті мұғалімнің айналасында. Бірақ мұғалімнің мәртебесі қашанда биік. Иә, ол қай деңгейде тұр қазір? Ғылым қай ғасырда өмір сүріп жатыр? Білім қай ғасырда өмір сүріп жатыр? Сол туралы айтылмақ бұл спектакльде. Және ең басты мақсатымыз бұл жерде адам болып қалу. Қандай мамандық болмасын, адам болып қалу мәселесі түртіледі. Сол туралы ертең біздің көрермендер көреді деп есептеймін. Бүгін. Бүгін және ертең көре алады. Иә, бүгін және ертең. Құрметті көрермен, бүгін драма театр біз қаламасының Бекен Рима драма театрында кешкі 7:00-де келіп көрсеңіздер, тамашаласаңыздар болады. Енді сұхбатымызды әрмен қарай жалғастырайық. Бұл жерде енді жаңағы басты рөлдерді сомдайтын адамдарымыз келіп отыр, иә? Енді сіздерде бұл жерде сіз мұғалімнің рөлін сомдайсыз. Иә, мен мұғалімнің рөлінде. Енді сізге бұл рөлді сомдап кету қиындыққа тудырған жоқ па? Дайындыққа қанша уақыт кетті жалпы негізінде? Дайындыққа бір ай жарым уақыттай кетті. Әрине, өз әр рөлдің өз қиындығы бар. Сондықтан да қиыншылығы болды. Жұмыс жасап келе жатырмыз. Кешкі сағат 7:00-де келіп көрсеңіздер болады. Енді мұғалімнің рөлін сонда бір ауыртпашылық тудырмады ма сіз үшін? Жоқ, өзіндік ауыртпашылығы бар. Бірақ актриса болғаннан кейін ол кез келген рөл сонда болып кетуі. Әрине, міндетіміз. Міндеті дейсіз ғой. Бәрекелді. Ал сіз завучтың рөлін сондайсыз ғой бұл жерде, түсінігіңіз бойынша. Сізге қалай болды бұл рөл сомдап кету? Енді завучты өзіміз былай көріп жүрміз ғой, өзіміз мектепте оқыдық, қазір балаларымыз оқиды. Енді завучтар әртүрлі болады ғой, енді солардың бір жиынтығы шығар деп ойлаймын. Бүгінгі ойнайтын рөліміз енді өзінің қиындығы да бар, қызығы да бар. Негізі бір кей адамдарға бір қатал адамның рөлін сомдау жеңілдірек болады, кейбір адамдарға бір көңілді адамның рөлін сомдау жеңілдірек. Сол сияқты енді сіздерде бәлкім сол рөлді таңдайтын кезде сол адамның өзіндік мінезіне сай қылып таңдайсыздар ма, әлде қалай? Әлде бір түр келбетіне қарай таңдау керек бола ма кей жағдайда? Енді жалпы біз профессионал актер болғаннан кейін, актриса болғаннан кейін
мен мына рөлді ойнай алам, ойнай алмайм деген сөз тұрмау керек. Жалпы сұрақшы саған тапсырылып берілді, ойнау керек. Бірақ енді режиссер де қарайды ғой. Кім қайсын алып шығады? Оң жамбасына келген рөл ме деген сияқты. Сондықтан бірінші кезекте әрине сол амплуасына сай келе ме, келмей ме соған да қарайды. А жалпы енді мен Данияр Мырзаның бір ерекше бағалайтын қасиеті ол жаңағы сен лайықсың ба саған ойнай сал деген әңгіме жоқ болды. Керісінше актер мен актрисаны сындыруға тырысатын режиссерлердің қатарына жатады. Жоқ қателесіп тұрмын. Дұрыс. Ал соңғы бір ерекшелігі біздің театрымызда жастар көптеп ағылып келуде. Шырын болса бір 2 жыл болды біздің театрымызға келгенімізге. Үлкенді кішілер рөлдері бар, әсіресе балаларға қойылған қойылымдарда ойнайтын. Енді бұл шын мәнінде Шырынның үлкен сахна әлеміне аттаған алғашқы сүбелі қадамы деп ойлаймын. Өткенде басты рөлі өзінің жаңа мен айтпақшы оң жамбасына келеді. Ересектеу актрисаны алуға болатын еді, бірақ қазіргі таңда мұғалімдер шынымен де кей кезде оқушылардан айырмай қаласың, өткенде жас. Сондықтан ойнаудың да қажеті жоқ. Ол өз заманындағы әріптестерін сомдап жатыр. Жаңағы Розаны ойнайтын жаңағы спектакльдегі завучты, ол да ана. Бірақ сол жүйеге әбден сіңіп кеткен, сол жүйеден шыға алмайды. Сол үшін жаңағы қызмен қарым қатынасы бұзылады. Оны енді айта берсек, қызығы қалмайды. Сондай бір актуалды жаңа айттық қой, әлеуметтік және мультимедиалық. Оны неге мультимедиалық екен, Данияр Мырза өзі айтады. Мен айттым. Неге мультимедиалық? Мультимедиалық форма ғой. Ол енді қазір түсіндіріп айту қиын, оны келіп көру керек сияқты. Себебі мультимедиалық ішінде формаға сай әрекеттер дейміз ба, қалай айтамыз оны? Солар пайдаланылады сол жерде. Проекция деген сияқты жаңағы. Бұны бірден көзден көру керек. Иә, көру керек шығар. Біз Шырын ханым туралы айта кеттік. Шырын ханымның да бұрында біз көріп жүрміз, өзіміз де театр қандасанда барамыз. Ол жұмыста қолымыз босағанда кешкісін жиналып әріптестер болып. Шырын ханым, сізден бір тәжірибе сияқты болса, дәл қазір осы жерде бір қатал рөлді, сосын бір жұмсақ рөлді сомдап көрсеңіз. Қатал бір дауыстарды салып, сосын бір жұмсақ, бірден көңілді. Қандай сөз айтамыз? Жиналыс сахнасындағы сөзімді айтып көрейін. Жақсы. Егер мен айыпты болып жатсам, балалардың өздері менің кеткенімді қалап отырса, онда осы 90 сонда жұмыстан кетуге арыз жазатын боламын. Ал содан кейін жұмыстан кетуге арыз жазам. Балаларыңыз күтіп отыр. Бұл салмақты түрдегі. Енді бір ашулы түрді айтып көрсек осындай бір сөздерді. Негізі мұғалім рөлінде маған ашулануға болмайды десең. Ашуға, болуға, жалпы мінезімді қатты көрсетуге болмайды режиссердің айту мақсаты бойынша. Сондықтан көбінесе осындай тондағы. Мұғалім рөлінен тыс бір ашулы бір кейіп салып көрсек. Өзіңізге ұнайтын. Қысқаша бір өзіңді. Жүргізушілерге айғайлап жүрсіңдер. Қой дедім ғой деп. Қой дедім ғой. Неге сұрай бересіздер сіздер менен деп. Театрға келіңіздер. Бұйырса көру керек, сезіну керек дейсіз ғой, иә? Содан кейін драматургия бойынша бұл кісінің кейіпкері Еуропадан үлгі алған. Ол да мәселе. Өйткені завучтың сөзі бар. Немене анау Еуропадан білім алып берген білімсымақтының жаңағы айтқанына жүріп, жаңағы айдағанына көнесіңдер ме деген сияқты қып, сондай бір тартыстар бар. Енді бәрін қазір ашып қоятын болдым ғой. Негізі кеп көргендеріңіз дұрыс. Өздеріңіздің жоғалтқандарыңыз табасыз деп ойлаймын. Ата-ана болсын, оқушы болсын, мұғалім болсын, үштік қой. Осы үштіктің ортасындағы жаңағы қақтығыс, тартыс дегендей. Сөздеріңіз ауыздарыңызда. Бізге хабарласқан көрерменіңіз бар екен, байланысқа қоссақ. Алло. Қайырлы таң. Алло, қайырлы таң. Сәлеметсіздер ме? Ернұр Ботан, мына қызымды біле қоймаймын атын. Гүзел. Мына бүгінгі келіп отырған қонақтарға, қадамдарыңызға гүл бітсін, шығармашылық табыс тілеймін, істеріңізге сәттілік. Рахман Ботам келіп отыр, өте жақсы көретін актерім. Рахмет, рахмет. Алагөлдің баласы ғой. Мына бұрыннан керемет тыңдайтын мынау мың бір мақалды жүргізетін, жүргізгенде енді керемет адамды ұйытып, рахмет, рахмет. Сондай бір керемет, сондай бір тыңдамасқа амалым жоқ.
Енді мына мұғалімдер, мұғалімдер туралы тақырыпты керемет жақсы көтеріп жатырсыздар. Ризамын. Рахман ботам жаңағы мына біздің бізден кейінгі ұрпақтарсыңдар ғой. Сол кездегі мектепті мұғалімдердің дәрежесі қандай еді? Мұғалім дегенде ана жақтан келе жатқанда біздің мысалы ер балалар анау басындағы бас киімін алып сәлем беріп, жаңа қыз балалар, ұл балалар бірдеңе мына сырт жақта бір кішкене бір ыңғайсыз жағдай болса қашып, пысып сөйтіп жүретінбіз. Ертең мына кісі сабақ сұрайды, ертең мына тәртібімізді қарайды ғой деген сияқты керемет, сондай керемет тәртіп болған. Сол тәртіп қазіргі кезде неге жоқ? Соны сұрайын деп едім. Сонан кейін менің қарным ашып отыратыны, мынау министрлер ауысқан сайын мектептің тақырыбын өзгертеді, мектептің ана құралдарын несін бәрін өзгертеді, әбден басын балалардың миын қатырып бітірді. Сондықтан енді жетпегендей дін мен мектепті мұғалімдердің несін шатыстырып жатыр. Хиджаб кию керек, ананы кию керек, мынаны кию керек, не деген сұмдық бұл. Осы туралы тақырып көтеріп соны спектакльге кіргізсеңіздер. Сондықтан да мына балаларымыздың енді нағыз қазақтың өзіміздің ұрпақтарымыздың дәстүрін келтіріп, бұрынғы тәртіптің бәрін келтіріп, соның бәрін жақсы жолға қойсаңыздар екен деп соны тілеймін. Назарларыңызға рахмет. Жақсы апай. Ой, бәрекелді, апамыздың іші толып қалған екен. Шынымен де сіз енді сол гуманитарлық саланың маманы шығарсыз, немесе мұғалім шығарсыз. Шынымен де біліп барлығын ажыратып отырсыз. Шынымен де кезіндегі мұғалімдер мен қазіргі мұғалімдерді салыстыруға болмайды. Оның өзекті мәселесі мұнда деп ойлаймын. Ата-анаға байланысты. Бізге айтатын жаңағы мұғалімге барып тұрып, еті сіздікі, сүйегі біздікі деп. Ал қазір қорғаштайды ата-аналар. Керісінше бізде қалай, айналайын тапсырдым, не істесең өзің біл деп мұғалімге тапсыратын, сенетін, басынан нұқып қасын, указка деген бәле болатын, сарт еткізіп ұрған кезде қалай жиналғанды білмейтін. Оның барлығы тәрбие болатын. Мен енді қазір мұғалімдер, оқушылар дұрысын деп айтқым келіп тұрған жоқ, бірақ дегенмен де аяқ тартатын біз мұғалімдерді. Ол кезде де әрине мұғалімдердің статусы да бәрі бөлек болған. Жаңағы айтқан сөзіңіздің жаны бар, енді ауыс күйіс өте көп. Бірақ енді соның бір оң нәтиже берген бәрімізде қалаймыз ғой. Сондықтан да біздің мақсатымыз жалпы өнер адамдарының осыған әсер ету сахна арқылы. Біздің қолымыздан енді далаға шығып таяқ ұстап митингке шығатындай жағдайда емес. Біз тек қана өнеріміз арқылы, осы бұқаралық ақпарат арқылы ғана әсерімізді тигіз аламыз. Рахмет сізге. Көрермендеріміз өздерінің ой пікірлерін білдіріп жатыр, ұсыныстарын білдіріп жатыр. Сол сияқты бәлкім ұсыныстары, бәлкім өзгерістер енгізілуі мүмкін бе? Жаңағы сияқты киім форма тақырыптары, діннің мәселесі сияқты қойылымға енгізіле ме? Оның ішінде бар әдеке. Ол енді бізде қазір тақырып жаңағы дін жағына бұрмаланбаған, себебі бұл кейін көтерілген тақырыптар. Енді әр кезде де көтеріліп жүр ғой, бірақ жалпы пьесаның өзінде ол туралы жазылмаған. Және мен өзім дінге басқаша көзқараста қарайтын адаммын да, оны жаңағы спектакльге араластырудың өзі мен үшін қиындау болады. Себебі оны кіргізу үшін біраз ойланып барып жасамасаң ол қадамды үлкен дау болып кетуі мүмкін да. Сондықтан да бізде бұл жақта дін туралы мәселе қозғалмайды. Бұл жерде бізде сана, тәрбие, отбасы деген сияқты тақырыптар қозғалады. Жалпы адамдар бір проблеманы шешу үшін бір бірін тыңдап қана қоймай есту керек дегенді айтамыз біздер. Ата-ана мен бала сөйлескен кезде олар сөйлессе, егер де сол туралы айтылады бізде, сөйлесу керек бір бірімен, есту керек, тыңдау керек бір бірін, содан кейін барып нәтиже туады деген сияқты. Біздің мақсатымыз сонда жатыр негізі. Ата-ана мен бала арасындағы қарым қатынас болу керек деген нәрсені түсіндіру керек. Ал енді дінге келетін болсақ, ол қазір, иә, мен осы бір екі күнде ма интернет желісінде қарадым, хиджабты мектепте кию керек, кимеу керек деген сияқты, оны үлкен талқыға салып айтып жатыр ғой бәрі. Мен енді ол туралы айтатын болсақ, оны жоғарыда шешетін адамдар бар ғой, лауазымды кісілер. Бірақ біздің де ол туралы өзіміздің ойымыз бар. Болашақта оны көрсетсе жатармыз спектакльде. Жаңа айтып кеттіңіздер, осы қойылым үш жерде қойылды, үшеуі үш түрлі болды деп. Сол жайлы айта кетсеңіздер, қандай айырмашылығы бар бүгінгі қоятын қойылымдарыңыздан? Енді бір қызығы бұл, енді ең бірінші қолғанат Мұрат деген
жас драматург, жас болғанда да бас болып жүрген, көп деген оның драматургиясы бүкіл Қазақстанның сахналарында қойылып жүрген, басқа тілдерге аударылып қойылып жатыр. Басқа мемлекеттерде жазушымыз бар, сондай драматург. Сонымен бірлесе отырып осы жобаны біз Мүсірепов театрында қойған болатынбыз. Қателеспесем 20-шы жылы ма? 2020 жылы. Сол кезде күтпеген жерден бір резонанс туып кетті осы спектакльде. Сөйтсек бұл өте өзекті тақырып екен. Біз оны қойып жатқан кезде олай қатты бір осындай бір актуалды болады деп ойламаппыз. Бірақ ол бізге керек екенін білгенбіз. Бұл бірінші рет Мүсірепов театрында қойылды. Одан кейін менің өзімнің жаңа Рахман Омарымыз айтқандай Жол деген театрым бар, сол жерде қойылды. Ол жерде мүлдем басқаша. Енді бұл жерде Шекспирдің өзін, мысалы Ромео Джульеттасын миллион түрлі версиялар бар ғой. Сол сияқты интерпретировать етеді, оны формаларға салады деген сияқты, сол сияқты. Енді үшіншінде басқаша ұқсатпауға тырысып жатырмын. Бұл жерде ән бар. Басында жалпы әндер айтылады. Көп әндер. Мархаба Сәбидің, әнші композитор, сазгер. Мархаба Сәбидің әндерін пайдаландық. Өзіміздің театрымыздың ішінде композиторлар бар. Рауан деген сияқты жігіттер. Соның әнін пайдаландық. Бұл баурап келіп тұңғиыққа батыратын спектакль негізі. Басында бір жеңіл желпі сияқты болып көрінеді. Ол не үшін оның барлығы режиссер тарапынан жаңағы баланың назарын алып алу мақсатында. Ән, би деген сияқты. Содан біз ұрақтан бері алып келіп ауқымды тақырыпқа тереңдікке бойлатып жүреміз. Содан кейін бұл жерде тек қана мұғалім емес деп тұр ғой, шынымен де тастанды бала тақырыбы, ажырасқан ата ана тақырыбы. Мен қалжыңдап айтамын ғой, көрерменге өздеріңіздің сүлгілеріңізді ала келіңіздер деп. Яғни көз жас ер азамат болсын ол міндетті түрде болады. Өйткені бастарындағы бар проблема оның барлығы ашықтан ашық көрсетіледі. Содан кейін бұл Мүсірепов театрындағы үлгісінде 2.5 сағат ұзақтығы сондай болған. Соны қазір әбден жүйелеп, сығып, сығымдап 1.5 сағатқа алып келдік. Сондықтан қысқартылған әбден жинақталған қойылым ғой. Үшінші рет қойылып тұр ғой, көрдіңіз бе? Сондықтан ең сүбелі қойылым деп ойлаймын осы үшіншісі. Ары қарай төртіншісі бола ма? Трилогия әзірге. Демек ең сұрыпталған жақсы-жақсы дүниелерін жинақтадық дейсіз ғой. Демек бұл жерге енді барлық көрермендер де сіздердің сөздеріңізге қарап қызығушылықтары артып міндетті түрде барады деген үміттеміз. Енді билеттер саны қазір бар шығар, иә? Жоқ, екі күнге де аншлаг. Енді кейінгі қойылымдарға ғана билет болады. Бүгін ертеңге аншлаг болып тұр. Бірден билеттер уже орында толып қойды дейсіз. Түрегеп тұрып көресіздер. Жақсы. Ал бәлкім егер осы қойылым көрермендердің көңілінен шығып, егер ұсыныстар түсетін болса, басқа театрларда да қойылуы мүмкін бе сапармен барып? Басқа қалаларда немесе? Жоқ, енді театр басшылығы, жалпы Ерлік Жуасбек, Рахман Омар мырзалар, бұл спектакльді мен арнайы шақырған кезде мен жалпы негізі қоймаймын деген болатынмын. Бірақ бұл кісілер айтты да, ол тек қана Алматыда қалып қоймай, Талдықорған облысында да қойылса, біздер басқа қалаларды араласақ, мына жақын аймақтарға барсақ, көрсетсек, бұл актуалды тақырыпты деп ұсыныс білдіргеннен кейін келген болатынмын мен. Сондықтан да өздерінің айтулары бойынша бұл жоспар қазір бірінші қадам, екінші премьерасы Астанада өтейін деп жатыр. Астанада 2 рет болады, түсте кешке, оғанда қазір аншылақ болып тұр. 19 күн ойналады, ойлаңыздар, оған билеттер мүлдем жоқ. Сондықтан бұның сұранысы өте үлкен. Үлкен болған. Атының өзі мұғалім болған соң, бұл жай ғана бір адамның мамандығы емес, бұл жалпы мұғалім, ұстаз деген мағынада ғой. Яғни бір оқпен 2 қоян атпақшымыз. Жақын арада Жетісулық ағайындар біздің театр Астана шаһарына гастрольдік сапарға барады. Одан бері қарай сосын Қарағанды қаласындағы Шын Сын деген фестивальға да қатысамыз. Сөйтіп сондай шаруалар, мақсаттарымызды орындамақшымыз. Әрине, соң кейін 29-42 күні 6 күн бойы осы біздің қара шаңырақта Бикен Римова апамыздың 100 жылдық мерейтойы, шетелден 5 мемлекеттен театрлар келеді, өзіміздің жергілікті 7 театрымыз қатысады. Сонда қараңыздар, кәдімгі үлкен театр шеруі фестивалі болады. Осыған дайын болыңыздар. 29-42 бастап 4-ші қазан ба? Иә. Аралығында. Бәрекелді, тамаша.
Енді дайындықтарыңыз өте жақсы. Ертең және бүгін қойылады, премьерасы қойылады деп айтасыздар. Енді сіздер сол премьераларыңызға сәттілік тілейміз. Өте жоғары деңгейде өтсін, көрермендердің қызығушылықтары оянсын, ерекше бір сезімге бөленіп шықсын деген үміттеміз. Басты актер мен актрисалардың, осы режиссерлердің басты мақсаты сол көрерменге ойынан шығатындай дүниені ұсыну ғой негізінде. Сондай көрермен ойынан шығатындай дүние ұсынылсын, көрермендердің санасына жетсін, түпкі мақсаты деген тілек білдіреміз. Енді арнайылап студиямызға келгеннен кейін, қонақ болып отырғаннан кейін өздеріңіз көріп отырған қалың көпшілік көрермендер бар. Жетісу жұртының тұрғындары бар, қазақ елінің тұрғындары бар. Енді жылы деп тілектеріңіз болса. Сізде бастайық, сосын жалғастырамыз. Иә, мен енді барлық көрермендерге айтарым, театрға келіңіздер, рухани азық алыңыздар. Қазір театрлар қарқынды дамып келе жатқанына көз жеткізіңіздер. Қазіргі сіздер қойған сұрақтардың жауабының барлығын театрдан табасыздар. Әр сағаттарыңыз, әр күніңіз, өмірлеріңіздің бәрі сәттілікпен өтсін. Қадірлі көрермен, қайырлы таң деп отыр ғой. Шынымен де әр таң өзінің қайырымен келгенге не жетсін. Сондықтан менің айтарым, Алла Тағала таңертең тұрғанда төсегімізден аман есен тұруға бұйырсын. Иә. Осындай тілек сіздерге. Шырын ханым. Әр күніміз сәттілікке толы болсын, театрға келіңіздер. Иә, біздің ең басты мақсатымыз жақсы балаларымызды тәрбиелеу, отбасымыздың құндылығын сақтау. Ең керек құнды нәрсеміз ол біздің отбасымыз, балаларымыз мен біздің ара қатынасымыз қандай, біз оларға дұрыс тәрбие беріп жатырмыз ба, әттеген ай деген жеріміз жоқ па деп ертең өкінбес үшін қарттық шағымызды. Соны қазірден қолға алсақ, осы бүгінгі біздің спектакль соны толығымен қамтыды деп айта аламын. Әрбір күніміз тек жақсылыққа толы болсын. Бәрекелді. Қандай әдемі нүкте қойды. Жақсы, енді сіздерге де келгендеріңізге көп-көп рахмет. Студиямызға келіп сүйе сұхбат құрдыңыздар. Тамаша, енді алдағы премьераларыңызға тағы да сәттілік тілейміз. Рахмет. Ал қымбатты көрермен, біз эфирімізден қарай жалғастырайық. Театр, театр дедік. Театрға барыңыздар, көрермен болыңыздар деген тағы да сіздерге жолдауымызды жолдаймыз. Ал біз кезекте дәл қазір Құдай ас беру ата-бабамыздан келе жатқан халықтық дәстүр мен ұлттық мәдениет дейміз. Ол әлі де ел арасында өзектілігін жоғалтқан жоқ. Дәл осындай ас беру дәстүрі Көксу ауданындағы Алғабас ауылында бітті. Келесі материалды әріптесім Әділ Құтпаевтан көре жатырмыз. Жетісу облысы Көксу ауданына қарасты Алғабас ауылында Жалайыр руы мырза елінен шыққан Артық атаның ұрпақтары мыңға жуық адамның басын қосып ас берді. Еске алу жиыны түрлі кезеңдерді қамтыды. Атап айтсақ, әуелі ата-баба рухына арнайы салынған кесененің ашылу салтанаты өтті. Онда ауыл ақсақалдары сөз сөйлеп, артынша қос алақан жайылып, Құран оқылды. Алла субханаһу ва тааланың разылығы үшін атамызды еске алып, бағыштаған ізгі амал, беріліп жатқан ас, жасалып жатқан игі шаралар Алланың құзырында қабыл болсын. Ескерткіш орнатуда басты мақсатымыз мына жастарға тәлім тәрбие болсын деп, Артық атамыздың кім екенін, мырзаның кім екенін, жеті аталарын біліп жүрсін деп барлығына сондай насихат жүргізіп жатырмыз. Осылайша бастау алған жиын Батыржан Оңғаров атындағы жастар саябағында «Ауылым алтын бесігім» атты концерттік бағдарламамен жалғасты. Онда талдырған әуендері ән би ансамбілі өнер көрсетті. Осы Алғабас ауылы, осы Артық атаның бабаның рухынан тараған ұрпақтармыз. Енді келешек ұрпаққа, келешек елімізге үлгі болатындай бір іс жасап жатқан ісіміз бар. Енді Алла Тағала қабыл етіп, әр уақытта осындай қуанышты бас қосуымызды Алла Тағала нәсіп етсін. Артық ата ұрпақтары бұл жиында ештеңеден аянып қалған жоқ. Тіпті түрлі ұлттық ойындар ойнатылды. Нақтылай айтсақ, қой көтеру, гір көтеру, волейбол, футбол, көкпар сияқты спорт түрлерінен жарыс өтіп, бағалы сыйлықтар ұсынылды. Көпшілік болып, жалғыз Алғабас ауыл емес, мынау басқа ауданнан, облыстан келіп жатқан қонақтарымыздың бәрі осы қуанышымызға ортақтасты. Рахмет келген халыққа, қадамдарына нұр жаусын.
Осылайша түрлі кезеңді қамтып 10 сағатқа созылған еске алу кеші думан тоймен аяқталды. Жиылған қауым өз ризашылықтары мен алғыстарын білдірді. Ауыл тұрғындары да, қонақтары да мәз мейрам. Әділ Құттыбаев, Жай Құрманбаев, Нұржан Алашбай, Таң жарық бағдарламасы. Қымбатты көрермен, қонақжай студиямызға келіп жайғасқан мейманыңыз бар. Таныса отырайық. Қаламыздың қол өнер шеберлері әрі кәсіпкер Сәулетбек Тұрсынбек, Рахман қызы Жаңыл. Қош келдіңіздер біздің студияға. Қайырлы таң дейміз. Қайырлы таң. Көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы. Өздеріңіз жайлы айта кетсеңіздер, бұл шеберлікке қалай келдіңіздер, неден басталды? Енді бұл шеберлікке осыдан 2 жылдың алдында, негізі жұмыс басталған 3 жыл болып тұр. Но халықтың денсаулығына қажетті бұйым болғандықтан көп жағдайда сұранысқа ие. Оның күйін мына мал бағатын кісілер жылы киімді қажет етеді. Қалымнан қойдың терісінен жасалған өнімдер негізі біздің қазаққа жақ бұйым емес, ата бабамыз істеткен, қолданған. Сол себепті біз осы қой терісінен өнім жасауда жолдасымыз екенін бірге қолға ұстап келеміз. Енді жолдасыңыздан сұрасақ, бұл кәсіпке қалай келдіңіздер? Сіз бастаған шығарсыз, енді әйелің болғаннан кейін бұл кәсіпті? Жоқ, жолдасым осылай. Бұрында осы тігінмен айналысып па едіңіз негізінде? Иә, осындай тігін тігу ойымда болды. Сосын арнайы білім толықтырып, тігіншіліктен үйрендік. Сосын енді қандай тігін бастау керек деген ойды екеміз, жолдасымыз екеміз ақылдасып отырып, әзіргізде көп адамдар синтетикадан денсаулыққа зиян келіп жатқанын біліп, осындай табиғи заттың керек екендігін өзіміз түсініп жеттік та, сонымен осы қой терісінен тігін тігуді бірден шешіп, сонымен екеміз бірігіп, қазір сұранысқа ие, бастағанымызға міне 3 жыл болып бара жатыр. Осындай өнімдер өндіріп жатырмыз. Тағы да басқа түрлері көп, оны енді қазірдің жерге әкеле алмадық. Енді бұл өнімдерді тігуге бір себепші болды ма? Осындай кісілер тапсырыс беріп, осыны тігіп беріңіздерші деген сияқты. Немесе өздеріңіз осы теріден осындай заттарды тігу өз ойларыңызға келді ме? Жасайық деген сияқты жолдасыңыз екеуіңізде. Біз өзімізде ой болды осындай. Негізі жасауға болатын бейме екен. Ата-бабамызға жат дүние емес, қолданылған, істетілген. Сол себепті өзіміз осыны жасауды қолға алдық. Құрметті көрермен, сіздерге де түсіндіре кетейік, бұл бұйымдар негізінде қойдың, малдың терілерінен жасалынған табиғи өнімдер. Мына жерде міне көптеген заттар әкелінген, көрсете кетейік, мынау белдемше. Дұрыс қой, иә? Дұрыс, дұрыс. Белді суықтан қорғайтын белдемше. Шабатын бар екен. Осыны кесе бел жылы болады десе, бел жылы, белі суықтан қорғайды, грижа болмайды, белдің су өтінен сақтайды. Суықтан қорғап белдемше. Ал мынау бізде көрпеше сияқты. Көрпеше, иә. Көрпеше. Бұл автокөлікке арналған, иә? Жоқ, бұл үйге қолдануға арналған. Былай төсеніп отыра беруге болады. Диванның ішіне салып қоюға да болады. Жерге салып, астыға салып отыруға да болады. Или аяқтың астына салып қоюға да болады. Кімге қалай ыңғайлы, солай пайдалануға болады. Енді маған қызық болып тұрғаны, бұл жерде кәдімгідей ою бар екен, иә? Иә. Мынау екеуі бір малдың жүні ме, әлде қалай? Бекітірілу ме? Ақ тері мен қара теріні оюластырып, екеуін бірлестіріп тіккенбіз ғой, тігілген. Бұл қалай тігіледі сонда? Мен бұны ойлаған ба, кәдімгі тері? Мысалы, мынау кәдімгі тері. Ал мынау ше? Бұл да кәдімгі тері, таза табиғи тері. Мынау кәдімгі кесілген теріні былай бір-біріне біріктіріп тіктіңіздер. Иә, бірінші қиып аласыз оюларды, сосын барып тер тігетін машинкамен бір-біріне ойластырып тігеміз. Түсінікті, түсінікті. Мұндай бір бұйымды тіккен қанша уақыт алады? Түсінікті. 2-3 күн уақыт кетеді. 3 күн уақыт кетеді екен. Енді ол мына жерде көлікке арналған, автокөлікке арналған орындық қап. Орындықтың жылы отыру үшін арналған. Мен жылы отыру үшін. Айта кетсеңіз. Орындығына міне. Ат жағынандай. Қыстырылып қояды дейсіз ғой, иә? Бекітіледі. Бекітіледі. Ну. Үлгеттері бар, мындай үлгеттер қойылады.
Kısta taptırmaytın nersi de oytasıdır mı? No. Oğun bolaydı. Kazırı köp jağdayda maşinaların oğındığı. Sıramız bayan. Kişkene kısta soğukta bolar. Sonunda bunu koyup kırsa kısta jılı dediğinde kaza koyun tersine jasalılar. Bir neşe jılı deyin istedik. Bereken. Енді қазір кезігін үйде бір көлік бар ғой. Иә. Көлік айтатын кезігін адам болсаң тапсырыс беріп отқан шығар қазір. Осыған сұраныс көп пе? Иә, мына қандай сұраныс көп. Сұраныс көп. Негізі осы күзден көктем айына дейін сұраныс болады. Сіздер кезігін көліктің маркасына қарай тіге бересіздер ғой, мысалы. Жоқ, бәрі стандартты болады. Стандарт. Көліктің бәрі стандарт, орындықтар. Ал ана сіздің аржаныңыздағы бұл қандай терзі? А бұл қойдың терісіне ұқсамайды деген. Бұл негізі қой терісі, қой терісі, бірақ енді бұл көп жағдайда мынандай тері жүн ұзындау салалы көп кезге бермейді. Оны енді біз мына қойдың терісін Алматы жақта зауыттар бар, сосын мына біздің Текелде тер зауыттар бар. Соларға мынандай теріні тапсырыспен жасатамыз арнайы. Бұл енді жай видео диванға қойып қою үшін. Бұл да енді сәндік үшін ғой. Бұл да кім қалай істеді, мына жерге салып қойса да, жатын бөлмеге де аяқтың астына салып қоюға да болады, машинаға былай жауып қоюға да болады, диванға салып астыға отыруға болады. Өзі кім қалай ұнайды, солай істетуге болады бұл. Бұл енді таза міне. Білімше сіздер терілерді сатып аласыздар ғой? Е, сатып аламыз көп жағдайда. Енді ішінара жағдайда өзімізде жасап. Өзімізде жасаймыз. Өздеріңізде идея бересіздер. Білеміз, бірақ енді ол көп жасауға келмейді, өйткені бізде станок жоқ. Көп жасай алмаймыз. Ал мына қолдан тері илеу деген қалай бұл? Қалай істеу керек негізінде? Қолдан тері илеу негізгі бұрынғы ата бабамыздың технологиясы бойынша істеледі негізі. Ал бұл жерде тек жаңағыдай қапшық емес, көрпелер ғана емес, сымда, иә? Иә, тері шалбарлар. Міне қыста келген тері шалбарлар. Жылы шалбар. Иә, жылы тері шалбарлар міне. Сіздер бұнымен қатар киіз аяқ киім де тігеді екенсіздер. Иә. Терден байпақ тігіледі. Кигізден емес, осындай қойдың терісінен. Қойдың терісінен. Сыртындағы сымы бар, кір болған кезде сыртындағы сымын шешіп алып, жуып, қайтадан кие салады. Мынау іші таза қой терісінен. Бұл күн суықта өте жылы болады шығар, бұл табиғи болған. Жылы, өте жылы. Әсіресе малшы ауылдағы кісілер өте қажет. Сіздер бұларды тек жаңағыдай өздеріңіз ғана тігіп қолданып қана қоймай сатасыздар, иә? Бастысы осы кәсіп ретінде бастады осыны. Міне соны жалғастырып келе жатырмыз. Басында шалбар тігу деген бастағанбыз, андай кішігірім белдік, сосын байпақ деген секілді малшы кісілер үшін. Кейін ойдан ой түсіп кішкене там жүге салатын сырмақтар, машинаға чехол деген секілдердің барлығын түрін көбейттік. Біз енді көріп отырғанымыз жаңағы бар. Көріп отырғанымыз көрпеше, көліктің қапшығы, сымды көрдік, бедешені көрдік. Біз білмейтін тағы қандай дүниелер тігесіздер? Негізі қой терісінен не жасауға болады, соның бәрін жасауға болады. Бізде ұлтарақтан бастап, сол байпақ, сонсоң мына дізеге. Енді қазір мотоцикл ауылда мотоцикл көп мінетін болды. Сонда мына дізеге суық өтпес үшін дізеге. Осы қой терісінен жасап жатырмыз, сонсоң белге осы белдемше жасалады. Сосын тағы мынандай жеңсіз қазеке дейміз, желетке деп аталады. Камзол сияқты, иә? Иә, жең жоқ. Сондай да жасаймыз. Енді сол бір киімді тігу үшін қанша уақыт кетеді? Ұсамайды, сіз жауап беріңіз. Әрбір іс әртүрлі, енді оның мысалы ананы 1-2 сағатта тігуге болады белдікті. Ал енді мынау көрпешені 2-3 күн деп тігеді. Бұның енді ойы бар, қайтадан тігуі бар деген секілді арсының қаттауы бар. Енді мыналарда машинаның чехолда сол 3-4 күн кетеді. Бұның жұмысы бірталай. Енді мынаны арнай тапсырыспен осындай жасатамыз. Мына сымды тігу үшін де сол 3-4 күн кетеді. Сыртын тігу керек, ішін тігу керек деген секілді. Енді бұлар тігу үшін сіздер жаңағы қойдың терілерін аламыз дедіңіздер сатып. Оны қайдан аласыздар? Арнайы бір орындарыңыз бар ма, тапсырыс беретін? Өздері алып кетіп береді ме? Қалай? Жоқ, жоқ, тапсырыс пен өздері жіберіп береді. Бізге осындай терілер өлшемдегі тері қажет деп, мысалы мыналар енді жүні қысқа, мысалы сырмаққа да солай. Ал кейбір жағдайда кейбір кісілер ұзын жүнді қажет еткен жағдайда сондай жүн ұзын мынандай өлшемде керек деп тапсырыс береміз.
Tapsırsa kaydan beresiz? Almatı, Ötegün Batır degen ауылда bir şağın terzavat bir. Sonsoң мына биз текелде де терзават ашылган. Sonsoң мына Екібастұз қаласы, Павлодар облысы. Ол жерде де бар. Ол жақта да заказ береміз қажет болған жағдайда. Енді бір тер таңдауда да бір өзіндік бір бірдеңелер бір қағидалар бар шығар, білу керек. Е, бар, бар әрине. Ол енді мысалы терлердің бір мынандай, бір мынандай деген сияқты, нақтына жолып қалмау керек деген сияқты. Е, дұрыс айтасыз. Е. Оны көп жағдайда мына жақын жерлерден болғанда өзіміз талдап аламыз, өйткені мына киімге кішкене сапасы жақсырақ болу керек, жыртылып қалмау керек. Ол зауытта да иленген жағдайда кейбірінің сапасы дұрыс болмай қалады. Оның соң кейбір қойдың жүнінің тығыздығы бар. Көбінде біз меринос қойлардың жүнін істетеміз, сосын будан қой дейміз. Сол будан қойдың жүні теріс істетіледі. Бізге мысалы будан қойдан керек, тапсырысты солай айтамыз. Жаңағы меринос қойдың жүні керек, ақ қой дейміз ғой. Осындай терілер қажет деп заказбен айтамыз, сол бойынша бізге жасап береді. Енді жібергенде өздерінің өлшейтін өлшемі болады, сол бойынша бір терінің құны мынандай ақшаға тоқтайды деп біз ақшасын жіберіп береміз. Маған қызық болып тұр да, көрермендерге де қызық болатын шығар, осы бұйымдардың бағасы қанша? Қанша аралығында? Немесе қалай тапсырыс бере алады? Бір қалада өздеріңіздің орталықтарыңыз бар ма? Біз негізі үйде, жұмыс орнымызда үйде. Өзіміз отырған үйдің подвалынан жұмыс орнын дайындап қойғанбыз. Жетіспеген жағдайда өзіміздің көршілерді шақырамыз. Қазір енді сезон осыдан былай көбейеді. Жазда енді осы өнімге сұраныс жоқ жазда. Енді өздеріңізді көріп отырған көпшілік көрермен бар, бәлкім осы көліктердің осындай қапшық жасатқысы келетіндер, немесе жаңа төсегіш жасатқысы келетіндер пайда болатын шығар. Енді қалай барып сіздерді қалай табады, қалай тапсырыс береді? Бәлкім бір әлеуметтік желіде де белсендісіздер ме? Енді біз TikTok желісі арқылы тікен өнімдерімізді салып отырамыз. Сол арқылы Қазақстанның кез келген жерінің барлығынан хабарласып, тапсырыс береді, соны дайындаймыз. Поштадан салып жібереміз. Бағасы жайлы айта кетсеңіз. Сол TikTok және WhatsApp желісі бойынша WhatsApp топтарына жарнама ретінде жіберіп отырамыз. Қажет болған кісілер телефонмен өздері тапсырысын айтады, маған мынандайға жетеді, мынандайға жетеді деп өлшемдерін айтып береді. Біз сол өлшем бойынша дайындап береміз. Енді бұл жерде бағасы болғанда мынау енді бір талы 22 мың бағада сатып отырмыз. Біреу ғана или бүкіл осы бір өзі. Табиғи өнім болғаннан кейін ол сапасы да өзіне сай болу керек шығар. Сапасы да жақсы. Сапасына сай. Иә, ол ал енді мынау ысырмақ дейміз, көрпеше. Бұл енді ұзындығына байланысты. Мысалы, мынаның өлшемі 1.80. Бұның енді бағасы сол 30-35 мың шамасы. Кішкене ұзындау жасаса бағасы қосылады, өйткені материал, кететін материалға байланысты саналады ғой. Жаңағы мына белдемше дедік, бұл енді 6 мың теңгеден. Сол енді терінің бізде өйткені бұл жерде бағаның қымбат болуы қымбат болды деп айтатын шығар кісілер. Өйткені тері зауыттарда иленетін терінің бағасы қымбат болады. Бізде 60 теңгеден 120 теңге арасындағы дециметрмен саналады. Сол бойынша сатып аламыз. Өйткені себеп бұны жуылатын порошок, илейтін дәрі дәрмек көп жағдайда шетелден келеді екен де. Ол шетелден келгеннен кейін біздің елде жасалмайды, ол қымбатқа түседі. Сол себепті терінің бағасы да қымбатқа келеді. Меніңше бұл өнімдерге де бір қатты бір қымбатшылық емес сияқты, өйткені бұл табиғи өнім. Иә, табиғи. Иә, табиғи өнім дұрыс болғаннан кейін ол сол сапалы. Бірден табиғи өнім, екіншіден қолмен жасалып отыр ғой бұның барлығы. Дұрыс айтасыздар. Енді сіздерді бәлкім бір ауыл аймақтан немесе бір ауданға бару керек пе? Негізі жалпы тұрғылықты өкірлеріңіз қай жерде? Талдықорған қаласының өзінде біз. Біз республиканың кез келген жерінде сол телефонмен тапсырыс қабылдаймыз. Кез келген облыс, кез келген аудан, ауылға дейін пошта бар, сол өзінің тұрған орнына поштадан жіберіп береміз. Әрекет тамаша. Иә, ол кісілер өздері тапсырып алады. Біз бүкіл республиканың әрқайсы облыстарына жіберіп отырмыз. Өткен жылы мысалы Қызылорда, Түркістан, Атырау, Ақтаудан да кісілер хабарласты.
мындай заттар келет. Энди кожак кичкене жылы го. Энди солтүстүк облуста Өскөмен, Петропавл, Павлодар кожактан көп кисилер тапсырыш менен. Энди бул кой төрүсүн өндүрүп, ошондой бир буюмдар жасап, муну кадимби тургундарга, калктарга муну үлөстүрүү кадимби бир үлкөн ээрлик деп санайм. Өткөнү бул кой төрүсүн бүгүн келип ошондой деңгээге жетүү бул көз улантат. Сондуктан энди бунун эрмен карай дамыганын биз де куп көрөбүз. Сондуктан энди шакирт тарбиялайсыздар мы кадимби үйрөнөйүк, бизге үйрөтүңүздөр дегендер бар мы? Бар болсо эрне үйрөтөмүз. Ярина бар, былтырда хабарлашты. Шакирт болсак деп. Энди үйрөтүүгө дайынбыз. Бизде азыр энди чагын гана жумуш орнумуз, өткөнү бизде көп машинка алууга мүмкүнчүлүгүбүз болмай отур. Үйрөтүүгүн көп адам кабылдоого да биздин орун маселеси кичкене шагын. Эгер болсо кәсиптериңиз дөңгөлөп алдыга карап өрлөйтүн болсо, үлкөйтүү ойдо бар шаар. Энди мүмкүнчүлүк болсо, Кудай билсе, бар айланып келген каржынын маселеси үлкөйтүү ишинде оган бир нече машинка алуу керек. Стейдин жумуш орнунун көлөмү үлкөн болуу керек деген сыяктуу. Берекелүү. Энди алдагы жоспарларыңыз кандай? Белгин осы кәсип мүмкүнчүлүгүнчө сол көлөмүн улгайтсак деп отурмуз. Энди акырында муну кичкене фабрика деңгээлине дейин жеткизетин мүмкүнчүлүк болсо. Жеткизип, сусун мына товарларын да типте де сапалдандырып, түрүн типте де көбөйтүү максатыбыз да бар. Ол жоспарыбыз бар. Сусун энди алтыда мына бирсе болот жатат дейбиз аны. Берекелүү энди өздөрүңүз осу студиябызга келип отурасыздар, көпчүлүк көрүмүндөр сиздерди көрүп отур, тамашалап отур. Энди жетисип жашылагына, белгим бир тургундарга, жалпы көрүмүндөргө өздөрүңүз жыл деп силектериңиз болсо, мархабат. Элибиз дамып өркөндөй берсе экен деп тилейбиз. Биздин элибизде усак өндүрүш негизи жоктун касы деп айтууга болот. Мүмкүнчүлүгүнчө элибиз азаматтары усак өндүрүш менен айналышса тамаша. Стим деген ой болса, колдон келмейтин жок. Ниет болса эрине. Казыр энди биздин элибиздин де шагын орто кәсіпті колдоого деген мүмкүнчүлүк жол жаксы жыл сайын энди чак-чагдай жаксарып келет. Сол себепти бүкүл Жетисүү облусуна жана бүкүл элибизге энди ушундай шагын өндүрүштүн көп болуу элибиз экономикасынын дамуун алга илгерилететин үлкөн мүмкүнчүлүк. Ал эми биз усак өндүрүштү качан чет элден сатып ала беребиз. Биз өңүрүбүздө дамысын тилеп билебиз. Берекет. Силер кандай тилек? Осындай табигый өнүмдөрдү пайдаланып, бүкүл калкыбыздын ден соолугу жакшы болсо экен, суу өтпөй жылы жүрсө экен, синтетика нерселерди, заттарды пайдаланып, ден соолугун бузулбай, осындай таза табигый өнүмдөрдү пайдаланса экен. Элибиз бай кубаттуу болуп, ар бир отбасында ушундай бир шагын кәсіпорын менен айланып, эч бир адам бир жумушсуз болбой, өз кәсібін айланып дамытып кетсе экен деген тилегибиз бар. Берекет, тамаша. Жаңа бир ой толуктай кетейин. Бул ой кайдан түштү дедиңиздер? Бул мына өтө-мөтө мал багатын кишилер ауылда турат, менин туустарымыз бар, тааныштарымыз бар. Кыста мал бакканда бул суук адамдан өтүп кетет экен, башка кийимдин баары синтетикадан жасалат. Ушундай кой терисинен жасалган кийим болсо дейт. Биз содан буну издедик, Кытайга заказ бердик, Кытайдан келет. Кээ бирөө дурус болот, кээ бирөө бурус болот, сонсоң жолдосум айттым бул. Биз энди ошо бир жай карапайым шалбардын өзүн Кытайга заказ берсек, бул эмне жагдай? Ошо жай карапайым заттын өзүн өндүрө алмасак, кашан Кытайдан заказ берип отурабыз, чет элге карап отурабыз, өзүбүз өндүрөйк, жасайк деген. Дурус. Бастан менен баштаганбыз. Берекелүү тамаша, энди өзүбүздүн өңөрдө да ошондой кой терилерин өңдөйтүн заводдор, фабрикалар ишке кошулгандан кийин аны өзүбүздө да ошондой эрмен карай дамытып, ошондой дүйнөлөргө жеткизүү бул көз кубантат. Сондуктан кәсиптериңизге алдагы убакта сәттилик тилейбиз, сурааңыздар арта берсин, кәсиптериңиз үлкөйө берсин, алкым кеңейсин деген тилек билдиребиз. Рахмат. Студиябызга келип сүйлөп сухбат кургандарыңызга тагы да көп көп рахмет, үлкен рахмет алгысыбызды билдиребиз сиздерге. Кәсіптеріңізге сәттілік. Ой, рахмет. Ақымбат көрмен, біз эфирімізді әрмен қарай жалғастырайық. Сіз білесіз бе, әлемде көкөністердің 350 түрі бар екен, тіпті бір ғана бұрыштың өзінің 80 түрі кездеседі екен әлемде. Сондай-ақ, және олардың әрқайсысының пайдасы мол, ал ең танымалы оның ішінде қызанақ.
bilmeytindir üçün ol jemiz sanatına jatat jene ol 94,5% sudan tura degen. Al картоп 1995 жылы қазан айында Колумбия ғарыш кемесінде өсіре бастаған. Дәрмендер туралы сөз қозғауымыз бекер емес қымбатты көрермен. Себебі келесі сіз білесіз бе айдарында көкөністер жайлы айтатын боламыз. Денсаулық байлық, денсаулық байлықтан қымбат екенін ұмытпаңыздар. Артишок құрамында 40 қабатқа қарағанда 2 есе көп талшық бар. Орташа алғанда көгені шамамен 10,3 грамды құрайды. Бұл әйелдің тамақ талшықтарына күнделікті қажеттілігінің 40% жабуға мүмкіндік береді. Сонымен қатар артишок ағуыз мөлшері бойынша көгеністер арасында көшбасшы болып табылады. Бір кесе жасыл бұршақ шпинаттың бір бөлігіне қарағанда 8 есе көп ағуызға ие. Көгеністің керек мөлшерін қолдану ағзаның сыдәруменіне деген күнделікті қажеттілігін 100%-ға жабуға және иммундық жүйенің жұмысын қолдауға мүмкіндік береді. Сонымен қатар жасыл бұршақты салаттарға да қосуға болады. Солайша ол құнарлылығын арттырады. Брокколи сүт безі өкпе тері қателесігінің алдын алуға және емдеуге арналған өнім. Ғалымдар оның құрамында артық салмақ жинауға жол бермейтін талшықтар бар екенін дәлелдеген. Көгінісі дәруменіне бай, ағзаның күнделікті қажеттілігін 100%-ға жаба алатын күші бар. Алайда брокколиді сезімтал ішектер бар адамдарға сақтықпен қолдану керек, себебі өнім газдардың шамадан тыс пайда болуына әкелуі мүмкін. Пияз ағзадағы қан деңгейін бақылауға жауап беретін арнайы ақуызды белсендіріледі. Оны жеу жүрек қан тамырлары денсаулығын сақтауға көмектеседі. Холестеринді төмендетуге және қан қысымын бақылауға септігін тигізетін дәрумен. Пияздың калория мөлшері минималды, сондықтан да ол әмбебап. Саңырауқұлақтарда организмге қажетті калий бар. Бұл шығыр тонусын қамтамасыз етеді, жасушалардың қалпына келуіне ықпалын тигізіп, қан қысымын төмендетуге мүмкіндік береді. Бұл микроэлементтерді үнемі қабылдау натрийдің артық тұтынылуының тамақпен зиянды әсерін бейтараптандырады. Ғалымдар саңырауқұлақтардың калория мөлшері төмен ғана емес, сонымен қатар иммунитетті нығайтуға да көмектесетінін анықтады. Олар денені қатерлі ісіктерден қорғайды. Баялды өзінің қанық түсімен бірден көзге түседі, сонымен қатар дене салмағын бақылауға көмектеседі. Қан диабетінің дамуына кедергі келтіреді. Жүрек қан тамырлары ауруларының алдын алуға құралы ретінде әрекет етіп, мидың көру қабілетін және жұмысын жақсартады. Қабынуға қарсы әсері бар. Авокадоны төмен калориялы тағамдарға жатқызуға болмайды, бірақ ол жоғары талшықты құрамы үшін бағаланады. Ол керемет қанықтырады және аштық сезімін басады. Ғалымдар көгеністің бұл қасиеттері соншалықты күшті екенін анықтады. Мұның жартысын жеп болғаннан кейін тәбет келесі бірнеше сағат ішінде 40%-ға төмендейді екен. Бір қызығы, құрамында белде майдың пайда болуына жол бермейтін қанықпаған майлар бар. Аяулым Жүрсінқызы, Нұржан Алашбай, Таң жарық бағдарламасы. Қымбатты көрермен, осымен бүгінгі эфиріміз өз мәресіне жетті. Біз сіздермен қоштаспаймыз, келесі кездескенше. Таң мен таласа оянып, таң жарық бағдарламасын тамашалаған көрермендерге алғыс білдіреміз. Бүгінгі эфир тізгінінде болған мен Әділ Құттыбаев және әріптесім Гүзел Серікқызы. Ағайынның арасы татулықта, ел мен жердің тынысы тыныштықта болсын. Әр шаңырақта жетісу арнасы қосулы болсын.